Алаяқтар қарапайым халық тұрмақ полицейлердің өзін сан соқтырып жатыр. Оқиға Қостанайда болған. Тәртіп сақшысының атынан жиһаз сатам деп талай елден ақша алғандарды енді сол полицейлер өздері іздеп жатыр. Осы және өзге де ақпаратты оқыс оқиға айдарынан көріңіздер. Алаяқтар ішкі істер министрлігі Қостанай академиясының қызметкерінің атын жамылып, жоқ тауарларды 4 ай бойы сатқан. Олар өздерін тараздық әріптестер ретінде таныстырып, полиция қызметкерінің қызметтік куәлігін алдап алған. Бұған сенген подполковник сұратылған ақпаратты толық ұсынған. Бірнеше сағаттан кейін хабарламалар сайтында Қостанайлық полицейдің мәліметтері мен жиһаздар сатылымы жарияланды. Алаяқтар оны Қазақстанның кез келген қаласына тегін жеткізуге уәде беріпті. Осылайша 90-ға жуық адам жалған сатушыларға 30 мыңнан 1 миллион теңгеге дейін ақша аударған. Қостанай қаласының оңтүстік полиция бөліміне арызданып, сол күні сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталған болатын. Қазіргі таңға дейін мен өзім әлеуметтік желілер арқылы көптеген алдын алу ақпараттары жариялап отырмыз. Өзімнің қызметтік куәлігім алынып, жұмысымда жеке куәлігім өзгертуге тапсырылған болатын. Атырау тұрғыны үй шатырында сора өсірген. Бұл мақсатта 49 жастағы күдікті температурасы мен жарығы бар шағын жылыжай жабдықтады. Полицейлер тәркілеген заттың салмағы бір келіден асты. Есірткі өсімдіктерін сақтау дерегі бойынша ер адам қамауға алынды. Сотқа дейінгі тергеу амалдарына сәйкес өзге ақпарат жарияланбайды. Сондай-ақ Атырау облысында есірткі саудасын қыздырған қылмыстық топ ұсталды. Олар Шымкенттен өңірге марихуана жеткізуді жолға қойған. Ол зат қалааралық автобус арқылы тасымалданды. Күдіктілер есірткіні мекенжайлар бойынша сатып, түскен ақшаны қылмыстық топтың негізін қалаушы қызылордалық азаматтың банк картасына аударып келген. Осы күнге дейін олардың 6 миллион теңге пайда тапқаны белгілі болды. Қылмыскерлерді қолға түсіру операциясы 5 айға созылды. Ал екібастұздық өрт сөндірушілер 3 адамды өлім аузынан құтқарды. Қызыл жалын 4-ші қабаттағы пәтерден тұтанып, 10 шаршы метр аумаққа тарады. Көк түтін подъезге жайылғандықтан тұрғындардың қауіпсіз жерге шығуына мүмкіндік болмады. Тұншығып газбен уланған 2 ер адамды құтқарушылар сыртқа көтеріп шығарды. Олар шұғыл түрде қалалық аурухананың жансақтау бөліміне жеткізілді. Ал көрші әйелді төменге түсіру үшін автосатының көмегі қажет болды. 35 жастағы тұрғынға дәрігерлік көмек қажет болмады. Өрт сөндірушілер жарты сағат ішінде қызыл жалынды өшірді. Жет адам өз бетінше эвакуацияланды. Оның екеуі бала. Екі бөлмелі пәтердегі өрттің неден шыққаны белгісіз. Келтірілген залал көлемі есептеліп жатыр. Жамбыл облысындағы Красная Звезда ауылына жабайы бұғы кіріп кетті. Түз жануардың елді мекенге қалай тап болған әзірге белгісіз. Ауыл арасын еркін кезіп жүрген бұғыны ауыл тұрғындары қолға түсірмек болыпты. Алайда жануар алдынан шыққан адамның үстінен қарғып қашып кеткен. Бұғы ұсталды ма жоқ па ол жағы белгісіз.